Ассалаумағалейкум, армысыздар құрметті қазақ елі. Ермек Албан, Алашарландар қозғалысының төрағасы, билер алқасынан Алматы қаласының биі. Мына үндеуімде Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзаға және де басқа үкімет саласының аға бауырларымызға жолдағым келіп отыр. Мәселе көтеріп отқаным, мына Алматы облысында Ұйғыр ауданы бар, Чонжы деген ауыл бар. Ол жерде бұрынғы кезде Чонжы деген жоңғардың батыры болған. Ол жерде Әлмерек бабамыз жекпе-жекке шығып, сол жерде Чонжыны өлтіріп, Чонжы өлді деген жер болған. Енді сол қазір кезде жоңғардың батырларымен, атауларымен көптеген бізде ауылдар бар. Нарынқол, Байынқол, Чонжы, Боролдай, Шамалған, Қаскелең деген сияқты ауылдар, сол әлі шейін тәуелсіздік 30 жыл алсақ та, сол жоңғардың батырларымен атауымен тұр. Енді өте ұят жағдай. 200 жылдан астам сол біздің жауларымыз жоңғарлармен шайқасып жүріп, біздің ата-бабаларымыз сол жоңғар деген жауларымызды жеңіп, сол енді қазір кезде жоңғар деген ұлт жоқ, жоңғар деген халық жоқ. Сонда да тәуелсіздік алсақ та, сол жоңғардың батырларымен әлі шейін сол атаулармен отырмыз. Енді өте ұят жағдай. Енді ол салыстырып қарасаңыздар, Гитлер, Бонапарт және де басқа ауылдармен Ресейдің ауылдары аталатын болса, сондай атаулармен өз жауының атын сол атауларын қойып. Өте ұят жағдай. Сол үшін біздің халықтың талабы деп білсеңіздер де болады. Алдында сұрап келдік, 30 жыл бойы осы мәселені көптеген ұйымдар, аға бауырларымыз көтеріліп келді. Осы 2020 жылы Дұңғандар қақтығысынан кейін, Масанчиден кейін сол Чонжы ауылында жастар көтеріліп, біраз қантөгіске барайын деген жағдайда, сол біздің Алашарландардың жігіттері де барды ол жерде. Областной комитеттің жігіттері хабарласып, осы көтеріліс болып жатқан айтып, ОМОН келіп тұр, ар шетінен Нарынқолдың жігіттері келетін болып, анерде біраз қантөгіс болайын деп тұрған. Сол жерде сол Алашарландардың жігіттері не хабарласып, видеозвонокпен сөйлескенде, 3 даламыз бар деді. Қарадала, Ұйғыр ауданын Қарадаламен ауыстырсын атауын, Чонжыны Әлмерек атамыздың бабамыздың атауымен ауыссын, және де біздің ата-бабаларымызбен сол Чонжының көшелері ауыссын деп сол кезде талап қойылды. Өз облыстың әкімі Баталов мырза келіп, ол талапты мойнына алып кетіп, шешемдеп кеткен. Сол 2020 жылдары. Одан кейін сол видеозвонокпен Чонжының жігіттеріне хабарласып, сол жерде сол қантөгіс көтерілісті тоқтаттым. Сол Баталов мырза 2 ай уақыт алып, 2 айда шешемдеп кеткен. Сол 5 күн қалғаннан кейін сол областной комитеттің жігіттеріне хабарласып, сол олар өздері шақырып, областной акиматқа жаңа зам әкіммен кездестік, ішкі саясаттың бастығы, комитеттің жігіттерімен кездесіп, ол мәселені көтеріп, осы Алашарландардың 10 шақты жігіттері барғанбыз. Сөйтіп осы мәселені көтергеннен кейін Абай атамыздың көшесі, Мұқағали Мақатаев, Әл-Фараби аталарымыздың, бабаларымыздың көшесі берілді, Қонаев атамыздың ғимараты берілді. Бірақ енді әлі шейін сол Чонжы атауы ауыспай келе жатыр Әлмерек атамызға. Сол енді талап етеміз. Ол жерде ұйғыр бауырларымызда атауын ауысуға қарсы болмайды деп ойлаймын. Енді ол жоңғарларға қарағанда қазақтар ұйғырлармен біз бауырымыз. Сол енді оған қаражат керек десеңіздер, енді қаражат бізде көптеген бюджеттен ақша неше түрлі болмайтын іс-әрекеттерге кетіп жатыр, жұмсалып жатыр. Енді соның біреусі бізде жылда бордюрлер ауысады. Сол Алматы қаласында 1 жыл бордюр ауыстырмасаңыздар, сол Чонжының атауын ауыстыруға сол қаражат жетеді деп ойлаймын. Сол үшін халық атынан талап етеміз. Құрметті аға бауырлар, құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, жаңа Қазақстанды құрғымыз келсе, осы жауларымыздың атауларын алып, өзіміздің ата-бабаларымыздың аттары берілсін.